Ақтөбеде 3 айлық нәрестеден коронавирус індеті анықталды. Ата-анасы тұмауратып қалған бөбегін ауруханаға жеткізген. Қауіпті вирустан сезінген дәрігерлер ПТР-тестке жүгінген. Нәтижесінде баланың коронавирус індетін жұқтырғаны дәлелденді. Енді сәбиге бұл вирустың қайдан келгені зерттеледі. Ол үшін баламен байланыста болған адамдар түгел бақылауға алынды. Науқастың ошағында эпидемияға қарсы профилактикалық іс-шаралар жүргізілді. Науқаспен қарым-қатынаста болған адамдар анықталып, оларға медициналық бақылау орнатылды. Және де бүгінгі күні науқас облыстық инфекциялық клиникалық ауруханасына жатқызылды.